Аманат партиясының бастауыш партия ұйымы жаңа мүшелермен толықты. Атырау облыстық партия филиалының төрағасы мұнай химия саласы қызметкерлеріне жаңа үлгідегі партия билеттерін салтанатты түрде табыс етті. Салтанатты шараға партия мүшелері, мұнай саласы қызметкерлері қатысты. Билеттер бастауыш партия ұйымының жаңа және осы уақытқа дейін мүшелік еткен мұнай саласының 60 қызметкеріне табысталды. Аманат партиясы 24 мың Атырау облысында мүшесі болса, әр еңбек адамынан бастап, бүгінгі күні осы химия саласына да жаңа қабылдап отырмыз. Себебі әр осы партияның жартысында адамның орда жаңа тұжырымдамасында адамның ең бірінші мемлекеттің құраушысы адам ретінде көрсетілген, екіншіден Аманат партиясының жалпы адамның көзқарасын, еңбек адамның идеясын қалыптастыруға, жаңа ой адамдардың мәселелерін, тұрғындар мәселесін қарастыруға осы Аманат партиясы үлкен рөл атқарады. Бастауыш партия ұйымдары халықпен арадағы алтын көпір, жергілікті жұрттың мұң-мұқтажын қозғайды, жауапкершілікте жоғары. Табыстау барысында партияның алға қойған маңызды міндеттерін жүзеге асыру барысы талқыланды. Партия өкілдері мен компания басшылары билеттер табысталған азаматтарды құттықтап, алдағы атқарылатын жұмыстарына сәттілік тіледі. Бүгінгі күн енді біз үшін тарихи сәт, маңызды күн. Енді үлкен партия Аманат партиясының мүшесі болып тағайындалып жатыр. Енді партия мүшесі болу біз үшін енді үлкен маңызды, және де жаңа атап өткендей үлкен жауапкершілік. Енді осы бізге сенім артқасын, біз енді сенімдерін ақтаймыз деген ойдам. Алдағы уақытта Аманат партиясының өзінің алға қойған мақсаттары бар, жобалары бар, соған өз үлесімізді қосамыз деген сенімдемін. Айта кетейік, өңірде Аманат партиясының құрамында 106 бастауыш партия ұйымы, 24 мың мүшесі бар. Гауһар Нұрлыбекқызы, Әлихан Таңатов, жаңалық қызметі.